Сәлем, сіздермен Миколо. Мен бүгін не істеймін, айтайын ба? Барып бірінші тамақ ішіп аламын, таңғы тамақ, и потом барып қайтадан жұмыс істеп, тез ақша алып аламын барып. Болды, түсінікті бәрі зат. Болып кеттім, барып тамақ ішіп келейік. Мына Снежок дейтін ба, или қалай аты, соған барып бару керек сияқты. Қайсы атын оқи алмай отырмын, қазір көре салайық атын. Қандай Снежоника, Снежинка. Болып кеттім. Ух, адамзат, донер жеп отырмын, пепси ішіп отырмын. Ё-моё, донер, бірақ таңертең жемеу керек қой. Жай, бәрібір маған болады, мен бомжбын. Болды, бітті. Ана коланы да бітіріп тастайық. Пицца пип, қалай атын білмеймін. Мына потом ертеңге шейін қалдырамын мына супты. Болды, борщты потом қалдырамын. Болды, нормально. Енді барып жұмыс істей беремін кайфпен. Қарны тоқ болса, жұмыс күшті жасай аласың депті. Болады, барып қазір қарным тоқ болыпты, барып жұмыс жасап келемін. И потом бір киім алу керек сияқты. Ё-моё, қазір былай ойласақ, тағы да 15 000 алсам, киім аламын. И оны аяқтан тамақ ішсем, ё-моё, Макдактан, е, кайф болады ғой. О, ё-моё, ей, не мынау? Ей, қайда мына житель? Мына жақта қайда бақша? Жабылдық, жабылып қалды ма, не? Ты, ё-моё, жабылып қалған ба? Ё-моё, кеше ғана ашық тұрды ғой. Ё-моё, хотя бы айтып кетпей ма, жабылдық, ақша беріп кетейікші деп? Ё-моё, достар, не, менің күнім өтпей ма? Но жолым жоқ қой мынау менің. Не, қалай жабылып қалады? Ё-моё, жарайды, басқа жұмыс іздей берейік. Қандай жұмыс істесек болады? Пол жуу жоқ, онда жуа алмаймыз пол. Ё, жабылып қалған ең жаман болған ғой. Жарайды, болды, аянышты зат айтпау керек, күліп жүру керек. Болды, кеттік. Енді не істейміз? Бұрынғы үйімде ақша қалды ғой, соған барып ақшасын алып келейін ба? Ала салайыншы барып. Полицейский уже кетіп қалды сияқты, қонбайды ғой ол жақта жындылар. Болды, кеттік, барып көрейік. Опа, оп, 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 опа. Болды, үйімге уже жеттім. Уф, ақша, қазір ақшаны көп аламын сияқты. Үй, ты, ё, полицейский әлі тұр ғой. Ё-моё, не, кетпейтін ала қонып жүр ма? Бомждар ма мен сияқты? Жарайды, ондай бомждар болмайтын сияқты. Полицейский. Және барып үйімге қайтып келемін, потом қайтадан ұйықтаймын, бәрін жасаймын, ұйықтаймын. Ұйықтасам, потом ертең тамақ ішіп, бірінші тағы бірінші істеу керек қой, бірінші. Жарайды. Уф, не, менің қалай жолым болмайды? Ё-моё, жарайды, кеттім мен. Опа, хотя үйім бар менің. Опа, о, сендермен Николо болды. Жолым жоқ, бомж болды. Пока, пока.